біртұтас тәрбие бағдарламасы аясындағы ата-аналарға педагогикалық қолдау көрсету жобасы негізінде ұлттық тәрбие және отбасы құндылықтары тақырыбында облыстық ата-аналар форумы өтті. Шараны Жанайдар Мусин атындағы жоғары қазақ педагогикалық колледжі ұйымдастырды. Колледжде білім алатын студенттердің ата-аналар мен педагогтар арасындағы ынтымақтастықты нығайту аса маңызды. Өйткені қазір жасөспірім шақта еліктеушілікпен қатар жан-жақтан келетін қауіпте аса жоғары екені белгілі. Форум барысында ұлттық құндылықтар, бала тәрбиесі тақырыбында диалогтық алаңдар, шеберлік сағаттары мен кеңес беру отырыстары өткізілді. Жалпы бүгінгі өтіп жатқан облыстық ата-аналар форумы ұлттық тәрбие және отбасылық құндылықтар деп аталады. Бұл тақырыптың, бұл ата-аналар форумы бізде екі ай көлемінде бұрын жоспарланып, міне бүгінгі күні нәтижесінде бүгінгі күні өткізіліп ұйымдастырылып отыр. Жалпы форумның мақсаты біздің ата-ана мен педагог арасындағы ынтымақтастықты нығайту, жалпы ата-аналардың мәдениетін арттыру, олардың бала тәрбиесі процесіндегі белсенділіктерін арттыру және бұл форумда басқа да мынау бала қауіпсіздігі туралы, жалпы қазір жастар мен балалардың жастар арасындағы мынау суицидтік мінез құлық, нашақорлық дейміз, діни экстремизм дейміз, қыз балалардың арасындағы қыз бала тәрбиесі, ер бала тәрбиесі, осы мәселелердің барлығы осы ата-аналар форумында қамтылып отыр. Бұл форумның қорытындысында, бұл форум өзі жалпы үш секциялық жұмысқа бөлінді және пленарлық жиыннан тұрады. Үш секциялық жиында жаңағы бірінші секциялық жиын біздің отбасылық құндылықтарға арналады. Екінші секциялық жиын бізде жаңағы әке тағылымы, әке тәрбиесі тағылым мектебі деп аталады. Бұнда тек әкелер қауымы жиналып, жаңағы үлкен әкелердің бала тәрбиесіндегі рөлін талқылады. Себебі қазіргі таңда білесіздер, көбінеки бізде бала тәрбиесінде аналар бірінші рөлді аналар алады, әкелер екінші, жаңа олар отбасылық материалдық құндылықтарды қалыптастырушы дейтінде өздерін, көбінеки әкелер сондай өздерін сол жағынан санап, олар бала тәрбиесіне араласа қоймайды. Сондықтан да біз бұл форумда әкелердің көбірек келуін талап еттік, әкелердің көбірек келуін қамтыдық. Сондықтан да бүгінгі әкелердің жиынында өте көп әке жиналды және осы үлкен келелі мәселелерді, әке тәрбиесінің бала тәрбиесіндегі алатын рөл туралы көптеген мәселелер талқыланды. Үшінші секцияда бізде ата-ана мен педагог арасындағы ынтымақтастық деп аталды. Бұл секцияда жаңа білім беру процесіндегі мәселелер талқыланды. Пленарлық жиынның жиында біз әр секциялық отырыстардың қорытындысы бойынша ұсынымдар ұсынылды ата-аналардың өздерінің тарапынан. Енді ол ұсынымдардың алғашқысы әрине ата-аналардың колледжбен байланысын ары қарай тығыз жалғастыру, яғни түрлі іс-шаралар, мерекелік іс-шаралар, тәрбиелік іс-шаралар, осындай кездесулер, форумдарды ары қарай да жүйелі жандандыру жұмыстары қолға алынатын болды. Және тағы бір ұсыныс, мынау оқу ағарту министрлігінің жанындағы бізде Ыбырай Алтынсарин атындағы ұлттық білім академиясының сына біз ұсыныс білдіргіміз келіп отыр, жалпы отбасы институтын ашылса сол академияның ішінде деп. Иә, одан басқа тағы бір ұсыным, бізде республикалық қазақ қызы институты бар. Міне осы қазақ қызы институты мен институтына да біз осы форумның нәтижесінде ұсыныс бергіміз келіп отыр. Жалпы қазақ қызы институты мен біздің колледж арасында ынтымақтастық жаңағы жасап, олармен ары қарай бірлескен іс-шаралар ұйымдастыруды қолға алмақшымыз. Диалогтық алаңға қатысқан колледждің әкелер мен аналар кеңесі мүшелері кеңес беру отырыстарына қатысып, әке тәрбиесі тағылым мектебі, ата-ана мен педагог ынтымақтастығы тақырыбында пікір алмасты. Бүгінгі іс-шара өте керемет. Біздің қара шаңырақ Мусин атындағы жоғарғы колледжде үлкен іс-шара форум өтіп жатыр. Ол ата-аналар форумы. Осы жерде белсенді әкелер, аналар кездесіп, өз пікір ойларын секцияда талқыланып жатыр. Рахмет мынау ұстаздарға. Былтыр осы колледжде әкелер клубтары, кеңестері ашылды. Соның көп нәтижесін бүгін тыңдап естідік.
пікір ойларымызды айттық. Сонымен қатар бізге, бізбен бірге аналар кеңесі, басқа бірлестік қоғамдар бірігіп келіп, осы жерде жұмыс атқарып жатырмыз. Әкелер одағы 2019 жылы Ақмола облысында құрылды. Ол республикалық 4-ші құрылтайы Бурабайда болды. Сол кезде манағы республика бойынша белсенді әкелер жиналып, өзінің ережесін құрды. Біздің ең бірінші ережемізде ол әкелердің институтын ғайту, әкелерді, белсенді әкелерді манағы үлгі ретінде көпшілікке танытыру. Одан кейін мектеп, манағы басқа мекемелерде әкелер клубтарын, кеңестерін құрып, сол басқа мемлекеттік мекемелер, денсаулық болсын, білім болсын, ішкі саясат болсын, қорғаныс болсын, сол мекемелермен бірыңғай жұмыс атқару біздің ең бірінші мақсатымыз. Жаңадар Мусин атындағы Қазақ педагогика колледжіне форумға келіп отырмын. Үлкен жаңағы ата-аналар, әкелер, аналар деп бөлінген үлкен форум. Мен өзім осы колледждің түлегімін, осы колледжді бітіріп шыққанмын, осы колледждің қабырғасынан білім алғанмын. Кейіне жаңа баламның осы колледжден білім алуына, тұлға болып қалыптасып шығуына өзімде осында оқыған, алған білімім себепші болған шығар мүмкін. Енді осы өзімді жалғастырып балам оқып жатыр осы колледжде. Жаңағы үлкен жетістікке жетеді деп ойлаймын. Бұл колледжден алған тәрбие өте маңызды. Бұл жерде жаңа білікті мамандар жұмыс жасайды, әртүрлі бағытта жұмыс жасайды. Жаңағы бүгінгі форумда тақырыбы жаңа ұлттық құндылықтар, тәрбие жөнінде үлкен бір мәселе болды қазіргі қоғамда. Сол мәселе жаңағы үлкен жан-жақтан қаралды деп айтсақ та болады. Отбасыдағы тәрбие, қоғамдағы тәрбие, ата-ана мен баланың тәрбиесі, педагог пен ата-ананың ынтымақтастығы, ата-ана мен баланың қарым-қатынасы барлық мәселе қозғалды бұл форумда. Жаңағы бұл тәрбиеде тек қана жаңағы колледжге беріп қоймай балаңды. Сонымен қатар үйде де балаға үлкен бағыт-бағдар беруші ата-ана ғой. Өйткені ананың рөлі зор, әкенің рөлі зор деп айтуға болады. Жаңағы алатын біліміне, қоршаған ортаға қарым-қатынасына жүріп қалай айтсам екен, жүретін ортасына, араласатын қоғамына барлығына ата-ана да мұғалім де себепші. Соның арқасында ғана бала тұлға болып қалыптасады. Өздік өмірлік жолын ұстанып, жаңа мамандық таңдаудағы да қадір қасиеттері бойына қалыптасады. Жаңа ұлттық құндылықты, тәрбиені, табиғат құндылықтары, жаңа қоғамда да үлкен мәселе болып отырған материалдық құндылықтар, сол материалдық құндылықтар пайдалы жағынан көре білу, жаңа қай жағынан пайдасы, қай жағынан зияны екен, қоршаған ортамен де кіммен араласып, кіммен сөйлесу керек екенін да білуді, мысалы, соның барлығы жатат тәрбиеге. Ол тәрбиені, жаңа тәрбие талбесіктен дейді, тәрбиені ең бірінші отбасынан, кейіннен жаңағы оқыған ортадан алады. Пленарлық жиынның әр секциялық отырыстарының қорытындысы бойынша ата-аналар тарапынан ұсынымдар келіп түсті. Олардың қатарында ата-ана мен колледж ұстаздар арасындағы байланысты нығайту мақсатындағы тәрбиелік, мерекелік іс-шараларды, кездесулер мен форумдардың санын көбейту болды.